2015 жылдан Айсултан Назарбаев Қазақстан футбол федерациясын басқаруға ниетті болатын. Тіпті қазіргі федерация басшысы Қожағапанов пен оның жақтастарына батыл сынын айтып, бірнеше ұсыныстарда жолдаған еді. Енді ол өзінің ел футболын өркендетуге арналған реформасының пісіп жетілгенін жариялады. Оның сөзінше аталмыш реформа том-томдаған жазбалар мен шимай шатпақ формулалардан тұрмайды. Айсултан Назарбаев қазақстандық футболды қысқы ұйқысынан оятып, футбол процестерін тиімді ілгерілетуге ниетті. Жақында бұл жоспарын халық алдында таныстырмақшы көрінеді. Футбол фристайлы елімізде енді қанат жайып келе жатқан спорт түрі. Кезекті Қазақстан чемпионатында кіл мықтылар бақсынаған үлкен шоуға ұласқан еді. Бірақ Ресейден келген қонақтарымыз аздап ренжіп қалған секілді. Себебін тілшіміз айтсын. Ала допты ұршықша еріп, оны еркіне бағындыра алу кез келгеннің тісі бата бермейтініз. Үшінші мәрте өткізіліп отырған Қазақстан чемпионатына келген 20-дан астам фристайлердің көздегені жеңімпаз кубогы. Мақсат айқын, тек 30 секунд ішінде бар өнеріңді паш етіп, үш кезеңнен сүрінбей өтсең, сен үздіксің. Мен үшін өте қызық, өткен мен футболды өте жақсы көремін. Қараймын, бұл енді ол ерекше бір түрі, осы доппен әртүрлі қылып ойнау, жонглировать ету дейді ғой соны. Қызық екен, өте қиын нәрсе ол. Мұнда басты талаптар допты ұтымды игеру, техникалық шеберлік пен шоу көрсете білу. Жанкүйерлер қызу қолпаштаса, еңбегіңіздің зая кетпегені. Қимылмен, баспен, дененің соншалықты цирктегі ойнаған сияқты болып, үлкен футболға аздап содан үйренсе деген біздің жігіттерге жаңағы арман ғой. Үлкен футболдағы аяқ допшыларымыздың алғыр ойнауы үшін фут фристайл таптырмас көмек екені рас. Елді елең еткізетін тапқыр қимыл жасап, ала доппен абыройлы әрі нәтижелі ойнаған Роналдиньо, Неймар есімді футболшылар фристайлдың дәмін татқандар. Фут фристайлы допты бақылап, онымен тиімді жұмыс істеуде өте пайдалы. Бұл тұста тек шоу емес, фристайлдың элементтері жасыл алаңда футболшының қабілетін арттырып, жекпе-жекте қарсыластан бір саты биік тұруына кепілдік болады. Бұл чемпионатқа қонаққа келген ресейлік фристайлшылар өте қауқарлы қарсылас екен. Солардың бірі Никита намысқа шауып, талай жерлесімізді жарыс жолынан тайдырып, үшінші орын иеленді. Әділқазылар арасында кәсіби фристайлердің болғанын қалар едім. Бұл аздағын кемшілік болды. Негізі қазақстандық фристайлерлер техникалық емес шоу элементтерін көп қолданады. Ресейге келсе, оларға бізбен бәсекелесу қиын болатын еді. Сайыс басынан ақ өз бәсекелестерінен техникалық жетік қимылдарымен оқ бойы озық шыққан астаналық Нұрсейіт Досмағанбетов Қазақстан чемпионы атанды. Кішкене уайым сосындағы алдыңғы екі күн біз өте көп тренировка істедік. Сол үшін кішкене, яғни аяқтардың бәрі ауырып отыр кішкене. Осы жылы өте жоғары деңгейге жетті. Өте жоғары. Отандық фут фристайлдың қанатын қаққанына биыл тек 5-ші жыл. Осы уақытта Азия чемпионатында дүрілдеп, еуропалықтарды елеңдетіп үлгерді. Чемпионаттың жас қатысушылары болса, Астана мен Алматыда футбол фристайлына балаларды баулайтын мектепте ашқан. Серік Ноянбайұлы, Ырысбай Ақаш, Ревью жаңалықтары.